Алматыдағы Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында жаңа қойылымның тұсауы кесілді. Әлімбек Оразбектің «Бір түп алмағаш» атты драмасы енді алып шаһарға келді. Есік алып тазалап қоймай ма? Кім бар? Ой-ой-ой! Мама, сүйікті ұлың келді! Алтын таусылмайды, әкеп келді. Бұл айранда үйіп отырған бүтін бір отбасы. Алайда бауырлардың барлығы отбасылы болып, бірі қалаға, бірі далаға кетеді. Көзден кетсе, көңілден де кету керек пе? Спектакль мақсаты бір. Біздің де театрында, режиссерінде бәрінде көксегені бірақ ой, осыдан көрермен бір нәрсе түйіп кетсе, ертең осыдан кішкене бір тазарып кетсе, бір ой толғап кетсе деген ойдамыз. Егер көңілден шығып жатса, біздің кішкене болсын еңбегіміз ақталып деген ойдамыз. Ия, бұл қойылым көрерменді күлдіріп отырып жылатады. Себебі жан жақта жүрген бауырлар аналарының 70 жас туған күніне жиналады. Қара шаңырақтағы қуаныш ұзаққа созылмады. Ал енді өзіме келетін болсам, бұл Ерғали деген азамат, үлкен баласы, мамасының ең жақсы көретін, мамасын сенетін азамат, өте білімді. Дей тұрғанымен бұл жігіттің әйелі өте бір бай семьядан шыққан, сол әйелінің әкешісінің арқасында өскен жігіт, сөйтіп жүріп, бірақ ешбір бауырларымен араласпаған жігіт. Осы уақытқа дейін облыстық бірнеше театрларда сахналанып келген «Бір түп алмағашын» Алматыдағы қоюшы режиссері Мұрат Ахманов. 1995 жылдары жазылған бұл драма әлі күнге дейін өзінің мазмұндық сапасын жоғалтпаған. Айтар ойы әлі де болса қоғамдағы басты проблеманың бірі. Алматыда бірінші рет қойылып отыр. Бұл отбасылық драма. Бұның тақырыбы әрбір адамды қозғайды. Отбасылық болғанда «Бір түп алмағаш» туралы аңызбен басталады. Ол аңыздың негізі. Алма өседі, бұтақтарын жарады, гүл жарады, алма береді ағашы. Жемістері өседі, жетіледі. Сол сияқты адам тағдыры да солай. Дүниеге ұрпақ әкеледі, оны өсіреді. Бірақ жетілген мен екенмін, жемісім мен екенмін, өзі жеке-жеке қызыл шеке болып кетеді. Анасын ұмытып кетеді, бауырларын ұмытып кетеді. Соларды бір бірлікке, тірлікке шақыратын дүние. Қадірлеп аппақ жаулығын, ауылда қалған анаңның білдің бе аман саулығын. Суармаса гүлде солат, ағашта құрайды. Бір отбасында өсіп өніп, кейін балалы шағалы болып, жан жаққа тарап кеткен ағайындылар бір-біріне деген бауырмалдылығы сойды. Бүгінгі премьера соны меңзеп отыр.